Құрылысы 2015 жылы басталған жобаға облыстық бюджет есебінен жалпы сомасы 1 миллиард 120 миллион тенге бөлінген. Қазіргі таңда Түркістан қаласындағы Сауран шағын ауданына толығымен газ тарату жүйелері жүргізіліп, жеке тұрғын үйлерге газ кіргізу жұмыстары жалғасуда. Жоба бойынша аталған шағын аудан аумағындағы 7500 абонент табиғи газбен қамтылуы тиіс болса, бүгінгі күнге олардың басым бөлігіне табиғи газ кіргізілген. Халықпен жұмыс істеу керек ол. Газды кіргізбей жатыр ол халық. Ой, 200 мың теңгеден тауып бере алмаймыз деп. Біз үймемей жүріп қазір 38 секторға бөлдік. Өбеке, 38 секторға бөлдік. Қазір әр үйге кіріп, договорға тұрғызамай жатыр қазір біз. Халықпен жұмыс істейік деп жатырмын, себебі қазір отказ жасап жатыр. Экология мынандай болып жатыр. Облыс орталығын газдандыру мәселесі облыс мәслихатының тұрақты комиссияларында да талқыланды. Осы қаладан сайланған депутаттар 4 жылдан бері шаһарды газбен қамтылу көрсеткіші 60%-ға жетпеген сынға алды. Мына біз сонда соған әкелдік соны. Біз үшін тұрғанда бәріміз. Сондықтан енді мәселені шешу керек. Жергілікті бюджеттен. Жергілікті бюджеттен қаржыландыра алмайды. Жеке меншікті қаржыландыра алмайды. Өбеге, бюджетті кодекс деген дүние бар. Ол сіз депутаттар. Қазір біз газ жібереміз. Мынау Бекжан Сатырханұлы сол жақтан с магистральной сети біз жібердік. Қазір қашан? Вот пятницу пустили газ. Сентябрьде уже вернешься. В пятницу газ пустили вот с левой стороны от Бекжан Сатырханова. Сейчас будет подключение идти. Поэтапно следующий этап от Бекжан Сатырханова справа. Там сейчас подрядная организация завершает остаточные работы, газ будем туда пускать. Түркістан қаласының тұрғындарына үлкен рахмет айту керек сабырлығына. Өткен жаз бойы білесіздер, жолдың бәрі қазылып, жол, газ, басқа жұмыстар жүргізді ғой. Енді соңғы келесі жылы тағы бір жұмыс болады. Қалған жерлердің барлығын газ жүргізу біраз қазылады, яғни келесі жылы 100%-ға қамтимыз. 2019 жылы өтпелі 16 нысанның құрылысына 7904 миллион теңге қарастырылып, 15 елді мекенді қамтамасыз ету жоспарлануда. Қамтылған елді мекендер саны 428-ге, ал қамтылу деңгейі 51.2%-ға жетеді. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.